Бәріне сәлем, біз бүгін жекеше және көпше түрдегі зат есімдер өтетін боламыз. Жалпы жекеше деген мен жалғызбын дегеннің өзі сингл, я? Сол секілді синглер бізде жекеше түрдегі зат есімдер, а plurals паралармен, яғни көпше түрдегі зат есімдер деп атаймыз. Жалпы бізде, білеміз жекеше түрдегі заттар, бір заттар, мысалы біз оның алдына қоямыз a pen, немесе an orange. A және an деген артикль болады, бұл жерде ағылшын тілінде екеуі де бізде бір деген, бірақ қана штук деген мағынаны білдіреді. Бірақ екеуі бізде A қай кезде қолданылады? Pen. P әріпі қай неден басталып тұр? Бізде дауыссыз дыбыстан басталып тұр. Яғни біз дауыссыз дыбыстан басталса, оған A қоямыз. Ал orange O, яғни бізде vowel, дауыстарпен басталатын болса, ол сөздің алдына біз қоямыз an article. Екеуі де A да N да екеуі де бір ғана штук деген мағынаны білдіреді. Яғни біз жекеше түрдегі заттардың барлығының алдына A pen немесе an orange деген артикльді қоямыз. Бұл бізде, мысалы, біз айтуымызға болар, one pen десек болады. Немесе one orange десек те болады. Yeah? One orange. Бірақ бізде именно one деген айтудың именно орнына, біз оның орнына қоямыз альтернатив n немесе a-ны қойсақ болады. Бұл жерде артикльді, сразу біз артикльді көрген кезде, а, бұл жерде біреу ақ екен ғой деген ой келеді. Сол секілді бізде ол сөздерді көпше түріне ауыстырған кезде бірінші қараймыз цифрына, я алдында бұған ешқашан A немесе N деп қоя алмаймыз, бұл бір. А екіншісі бізде не қосылады көпше түрдегі, бізде қазақшада да бар, я кітаптар, есіктер, сумкалар деген сияқты S деген артикль қосылады. Pens, я two pens, three oranges. S деген көпше түрдегі жағалы жағанады. Мысалы біз білеміз, to be етістігіне білеміз. Мысалы мен айтам, мынау маркер. Wall marker. Wall дегеніміз бізде бұл зат болып тұр, я? It. It is. И мен айтам, бұл бірақ маркер. A marker. Не үшін N-ні қойып жатырмын? Біріншіден ол қандай әріптен басталып тұр? M-нан басталып тұр. M бізде consonant. Екіншісі marker бізде ол зат. Бұның мен бірақ маркер екенін айтып тұрмын. It is a marker. Бірақ маркер. А енді мен қолымда, допустим, екі маркер бар, мен айтам, олар екі маркерлер. Бұл жерде енді мен бұл жерде it қоя алмаймын, өйткені екі затта біз білесін, they қоямыз. They are two markers. Екеу қойдым, және де S деген көпше түрдегі көптік мағынасын білдіретін жағауды жағалдым. Кез келген затта солай қоямыз. It is, егер де біреу ақ қоятын болсақ, біз бұл жерде it, және де is деген артикльді, ой, to be естігін қоямыз. Ал көп дегеннің барлығына they, и потом are деп кете береді. Түсінікті ғой, жекеше түрде am, көпше түрде s деген артикль қолданыламыз. Қазір мен қазір s деген артикльдің барлық жерде қолдана алмаймыз. Ол өзінің белгілі бір ережесі бар, сол ережелердің барлығын түсіндіретін боламын. Зат есімдердің көпше түрге ауыстырудың үш ережесі бар. Бірінші ереже, кез келген зат есім, яғни y әріпімен аяқталса, бұны біз екі жолда көбейтеміз. S немесе ie шығаймыз. Бұл жерде ереже мынандай. Егер де y әріпінің алдында consonant, яғни дауыссыз әріппен келетін болса, біз оны өзгертеміз, y-дың барлығын өшіреміз. Оның орнына ie деген жалғау жағанады. Сразу мысал келтіріп кетейін, я? Мысалы, біз аламыз baby. A baby. Бір бөпе, я? Бір бала, именно бөпе. Мысалы, мына қараймыз, y-дың алдында бізде b деген дауыссыз әріп бар. Осыны біз two babies деп ауыстырамыз. Неге? Өйткені y мен аяқталды, мына y өшіп кетеді көбейткен кезде. Babies. Yes деген жалғау жалғанды. Two babies. Кез келген y әріпінің алдында дауыссыз келетін болса, біз оны ies-ке ауыстырамыз. Ал екінші, егер де y әріпінің алдында дауысты әріп келетін болса, оны ештеңе өзгертпейміз, просто так s жалғауын жалғай саламыз. Мысалы бар бізде. Ойыншық, я? Ойыншық бізде toy деген бар. A toy. Y әріпінің алдында ö әріпі тұр дауысты. И айтамыз біз three toys. Үш ойыншықтар. Просто так s жалғауын жалғай саламыз. Кез келген y әріпінде аяқталған зат есімді көпше түрге ауыстырған кезде досына қарайтын боламыз. Егер де дауыссыз болатын болса is, а дауысты болатын болса просто так s жалғауын жалғанаймыз. This is the first. Бұл бірінші бізде бірінші ереже. Ал екіншісін қарап көрейік. Келесі бізде мына алты түрлі әріппен аяқталатын болса сөздер s, s, ch, sh, x, o. Осы кезде біз көпше түріне ES деген жағау қосамыз. For example, here, a bus. Басқа, біз оны көпше түрге ауыстырған кезде, three buses. Yeah, ES, buses.
glasses, torches, barlığına iyi şağıp kete veremiz. Brush, brushes. Box, boxes. Tomato, tomatoes. Компьютерге ауыстырасыз, өткені S пен аяқталып тұр баста, иә? Glass, double S, CH, SH, X and O мен аяқталып тұр. Бұл сөздер барлығына біз қолданамыз ES-ті. Ал бұл жерде айтатын бір ескертетін жағдай бар. Бізде мына сөздер бар. Piano деген сөз бар. Пианоға біз тек қана S жағаймыз. Дегенмен де ол Ö әрпімен аяқталса да, бұл ережеге бағынбайды. Исключение деп жазып қояйын. Сосын бізде бар piano and photo. Photos и radio. Осы үш сөз ережеге бағынбайды, тек қана бір ғана аяқша ғана. Бұл ретте түсінікті деп ойлаймын. Ал үшінші ереже бар бізде. Кез келген зат есімнің сөзі F немесе F-имен аяқталатын болса, біз оны екеуін де өшіреміз көпше түрде. Оның орнына S деген жалғыз-жалғыз. Мысалы бізде қасқыр деген бар, иә? Wolf. Қасқыр бізде қандай әріппен аяқталады? F пен аяқталады. Енді біз қасқырлар дейтін болсақ, мына бір қасқыр. A wolf. А мен айтам, three wolf F өшіп кетеді. И оның орнына жалғанады this. Three wolves. Сол секілді knife деген сөз бар, иә? A knife. Knife деген бізде пышақ. A knife. Айтамын, two knives. Екі пышақтар. Вот F пен F-имен аяқталатын сөздердің барлығын көпше түрге ауыстырған кезде S-қа ауысып кетеді. Бұл жерде бір сөз бар, бізде исключение. Ол қандай сөз? Giraffe. Giraffe сөзі, хотя өзі F-имен аяқталса да, бұған бір ғана S жағады. Бұл бізде giraffe деген сөз ережеге бағынбайтын исключение сөз болып келеді. Мына жерде бір исключение, мына жерде 2-3 исключение. Так, енді кез келген зат есімдегі сөзді біз көпше түрге ауыстырған кезде осы үш ережеге қараймыз. Мысалы, қарап көреміз. Lady деген сөз қарайық, иә? Мына жерге жазып қояйын. Lady. Так, бұны көпше түрге ауыстыру үшін мен істеймін, сразу артына қараймын. Бірінші ережеге бағынады. Так, и оның алдында консонант тұр. Мен сразу қараймын. Ladies. I ES дегенге ауысады. Так, келесі сөзді алып көрейін. Мысалы, бізде бар watch, иә, сағат деген бар. Watch. И қараймын, CH пен аяқталып тұр. Так, так, так. Бізде екінші ережеге бағынады. Мынаны мен бұған қосамын, көпше түрде ES-ті қосамын. Тура сол секілді, мысалы қарап көрейін. Бағана біз pen деген сөзді көпше түрге ауыстырдық. Неге оған тек қана S қоса салдық? Өйткені ол бірінші ережеге де бағынбайды, екінші ережеге де мынаның ешқайсысымен аяқталмайды, үшінші ережеге де бағынбайды. F немесе F-имен аяқталып тұрған жоқ. Сондықтан мен оған просто так жай ғана S қосамын. Сонда кез келген зат есімді, жекеше тұрған сөзді бірінші мына үш ережеге бағынбайтын болсақ, біз оған оның барлығына тек қана S жағаймыз. Түсінікті ғой? Сол үшін oranges, pens деп көбейткен markers дегеннің көпше түрі тек қана S жағынады. That's all. Бұлардың барлығы белгілі бір ережеге бағынады. Ал бізде ережеге бағынбайтын сөздер бар. 10 шақты сөздер бар, қазір көрсетейін. Бұлар ережеге бағынбау себебі өздеріне ешқандай жалғау жалғанбайды. Мына IES-ді ES жағынбайды, немесе ES-ді жағынбайды. This деген сөзде жалғанбайды бұл жерде. Тек қана өзі түбірімен өзгеріп тұрады. Irregular verbs деген бізде ережеге бағынбайтын зат есімнің көпше түрі. Яғни неге irregular, неге ережеге бағынбайды? Мысалы, a man. Бір ер адам. Мен оны mans деп көбейте алмаймын. Оны тек қана two men. Өзінің арнайы көпше түрі бар. Яғни мен айтқан мына үш ережеге де бағынбайды бұлар. Мен ештеңеге бағынбаймын дейді. Сол сияқты a woman to women. A mouse to mice. A child to children. A person to people. An ox to oxen. A goose to geese. A tooth, a teeth. Yeah? Two teeth. A sheep. Мына астындағы үшеу жазып қойғандарым, олар осы ережеге бағынбайтынның ішінен өздері ерекше болып шыққан. Яғни, a sheep, two sheep дейм. Сонда жекеше түрде де, көпше түрде де өзгермейді. Бұның жекеше немесе көпше екенін ажырату үшін алдындағы артикліне қараймыз. A sheep. Э бізде біреу ақ деген. Ал two дегеніміз екеу. Значит, two sheep деп тұр, маған көп екенін білдіріп тұр деген сияқты. Sheep, fish, deer. Осы үш сөздердің барлығы бізде ережеге бағынбайтын, мүлде өзгермейтін көпше түрдегі зат есімдер. Кез келген сөзді осы үш ережеге қараймыз. Үш ережеге бағынбайтын болса, обычно S қосамыз. Ал оның ішінде мына ережеге бағынбайтын сөздер болатын болса, өздеріне көпше түріне ауыстыруға болады. That's all about singular and the plural.
Осы біздегі бүгінгі сабақ жекеше және көпше түрдегі зат есімдерді аяқтадық. Яғни кез келген жекеше түрдегі затты көпше түрде осы ережелер арқылы ауыстырамыз. Мына сөздерді негізі irregular pluralда жаттап алғанымыз дұрыс, и өмірде өте көп кездеседі. Менің ойымша бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойдамын. Және де астындағы практикаларды міндетті түрде орындаңыз.